Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Өмірден өткен танымал тұлғаларды еске алу, олардың еңбегі мен шығармашылық жетістіктерін насихаттап отыру біздің парызымыз. Абай арнасында ұмытпаймыз бағдарламасы. Бүгін Қазақстан суретшілер одағының мүшесі, монументші, кескіндемеші, Қазақстан Таэквондо Федерациясының тұңғыш президенті Бексейіт Түлкиевті еске аламыз. Студия қонағы филология ғылымдарының докторы, профессор Бексейіт Түлкиевтің ағасы Қансейіт Әбдезұлы. Сәлеметсіз бе, ағай? Қош келдіңіз біздің студиямызға. Бексейіт аға сіздің бауырыңыз. Балалық шағы қалай өтті? Қандай бала болды? Бексейіттің мынау өнер иесі болуына, кейін атақты суретші болуына, спортшы болуына әрине ол балалық шағы, өскен ортасы, жанұясы үлкен әсер етті. Қасқасу деген әйгілі ауыл бар, қазір бүкіл Қазақстан біледі. Сол бір Қасқасу ауылынан 18 суретші шыққан. Сол ортада өскен, сол өнегені көрген, сол тағылымды алған. Біздің ауыл енді тұр таудың баурайында жасыл желек жайлау, қыр төбелері барлығы әсерлікпен болу керек. Сол 8-9 жасында қолына қарындаш алып, ақ қағаз алып сурет сала бастады. Ең алғашқы салған суреттері сол біздің қазақ әдебиеті деген оқулығы бар. 5-ші ғасырдан бастап оқимыз. Сол оқулықтың ішіндегі Әуезовті, Сейфуллинді, Ілияс Жансүгіровті, Бейімбет Майлинді, Сәбит Мұқановты сол салып отырады. Сонда мұғалімдер аңғарып қалып, Бексейіт, сен неге мынау атақты біздің алаш арыстарын сала бересің дегенде, осыларға ұқсағың келеді, осылардың тағдырын білгің келеді, олардың бәрі қыршын кеткен, 37 жыл атылып кеткен біздің арыстарымыз ғой, соларды салып отырдық қайта қайта. Қайбір сурет салмағанда бір көз алдынан өткен бір баяғы Бұқар жырауы дал, одан кейінгі мына әжелерің айтқан, аталарың айтқан тарих, сол қайтыс болып кеткен әкелерің, бабаларың, олардың барлығы көз алдында кәдімгі мына кино секілді өтіп жатады мысалы. Сол ішімде жүреді ала отырып. Өнерге деген, білімге деген құштарлық қайдан келді? Енді біз әке шешеміз қарапайым адамдар болған, ауылдың адамдары. Енді өмір бақи сол колхозда жұмыс істеген. Бірақ енді әкемнің бір артықшылығы болатын, мынау әдебиетті оқуды көп жақсы көретін. Сол әкемнің әсері болғаннан кейін мен әдебиет таңдап 70-ші жылы КазГУ-дың қазақ тілі әдебиет факультетін түскен себебім сол. Сосын менің артымнан Бексейітті де үгіттеген. Сен жазушы боласың, әдебиетші боласың. Деп, бірақ ол айтып жоқ, мен әдебиетке бармаймын, сурет өнерін қаладым. Сөйтсем анау сурет өнері сол бойына қонған екен, дарыған екен. Бір кездесуде осы бірнеше суретшілермен таныстым. Сол суретшілер Ерболат Төлепбаев пен Бексейіт Түлкиев болды. Қалдыбаев деген суретші бұларға мектепте сабақ берген. Өзі мықты суретші ғана емес, мықты ұстаз болғандықтан болу керек. Бір ауылдан 10 шақты суретші бәрі мықты болып шыққан. 8-ші сыныпта оқып жүрген кезде көкпар деген суреті туралы айтып беріңізші. Ол жас өнерпаздардың облыстық бәйгесі болды. Соған Бексейіт өзінің кәдімгі қарындашымен салған көкпар деген суретін сонымен қатысып 8-ші класта сол Шымкент қаласында бірінші орын алып, бәйге алып, сол кездегі Оңтүстік Қазақстан деген газет сол алғашқы мына жас суретші шықты Қасқасудан, Төле би ауданынан деп алғаш рет сол жаңағы суретші ретінде мойындалғаны ғой, мойындалған, танылған көкпар деген сурет. Сонда өте әкеміздің балаша қуанғаны бар. Сонда қуанғаннан әкеміз сонда өзіміздің бақ бар еді, сонда қырық рет айналыпты қуанғаннан. Бексейіттің мынау шығармаларының бір өзінше ерекшелігі, өзіндік мәнері көрініп тұратұғын еді. Оны басқа суретшілерден айырмашылығын бірден байқауға болатындай өзінің қолтаңбасы болды. Ол 71-ші жылы бітіргеннен кейін бар. Жаңа Тоқболат Тоқысбаев деген ұстаз айттым ғой, ұстазы бар біздің ауылдың. Сол кісінің ықпалымен бір жағынан ақыл кеңесімен осында ол кезде Гоголь атындағы қазіргі Таңсықбаев атындағы көркемсурет училищесіне түсті де сол жерде бір курсты бітіргеннен кейін барып 2 жыл армияға алып кетті. Оралып қайтарып 2-ші курсқа оқи бастаған кезде сол тұста Совет одағында бір дәстүр болатын. Мына Мәскеудің, Ленинградтың, Киевтің атақты өнер ордалары болды ғой, мысалы Суриков академиясы, Репин академиясы, Киевте, Львовта, сол жерде үлкен үлкен мына осы суретшілерді дайындайтын оқу ордалары болған. Солардың профессорлары Қазақстанға келіп осы біздегі мынау Шымкенттегі, Алматыдағы көркемсурет училищелеріне келіп мынау жас студенттердің көрмелерін аралап солардың ішінде талантты деген балдарды таңдап алып Строганов атындағы Мәскеу жоғары көркемсурет училищесі бар. Сол жерден екі профессор келіп мынау біздің жаңағы Таңсықбаев атындағы училищенің суреттерін аралап жүргенде Бексейіттің суреттерінен көзі түскен ғой. Өте бір жақсы дәстүр екен. Иә, сонда дәстүр еді. Сонда атақты профессорлар ел аралап
Осын талант суретчилер жинайтын сүйтүп жаңа одак деңгээлинде осындай суретчилер дайындайтын. Не булак, не теңиз, не мухит бир орунда турмайт. Өнөрдө сондай. Ол ар убакта агып отурат. Сондогон ол таза, мәңгі, сондогон анын өнү башкача болот. Ар акында ар түрлүү болбаг. Сол секилде өнөрдүн да агымы сондай. Сондан осыдан бир жыл бурун иштеп кеткен өнөрлөр мен чыгармаларымда мисалы сол кездеги ички дүйнөм сондай болсо, азыр мынакей бир жыл, бир 3-4 жыл өтүп кетти. Азыр эми арине сону кайталоого мен өзүм кайталайын десем да кайталаймын. Себеби бул ички дүйнө, аны мүмкүн эмес башкача акыл менен деп токтотуп, башкача менен токтотуп, эмесе бир жалпы халкка унайын сол кездеги сүрөтүм унап кетет, сону кайталай берейин деген ол мүмкүн нерсе эмес. Аға енді біз Бексейіт ағаны тек суретші ғана емес, оны жақсы спортшы ретінде де танимыз. Спортпен қашан айналысасыз? Ал енді біз 75-ші жылдары мына біздің кеңес одағына каратэ деген спорт дами бастады. Әскерилерге ғана рұқсат етілген сондай өнер болады. Сол жерде бір каратэ мектебі бар екен жаңа Строгановтың үстінде. Сол жерде одаққа белгілі каратэшілер сабақ береді екен. Сол жаңа каратэ мектебіне барып жүріп Бексейіт өзін сол жерде көзге түскен. Сен көзге түскеннен кейін барып жаңа сол ұстаздары сенен жақсы спорт шығады деп бұны жаңа өзінің несін жазып алып сөйтіп сол 75-тен бастап сол бітіргенше 80 жылға дейін 5 жылдай сол Москва қаласында каратэден спортпен айналысып сол 79-шы жылы Мәскеу қаласының жаңа біріншілігінде күміс жүлдегер алған. Ішкі дүние күш болса сыртқы физиканы қара күшінде жаңағы мықты болу керек бірін бірі шыңдайды. Сондықтан ол таэквондо тек ұру суық емес ол рухтандыру адамды жігерлендіру жігер деген өнерде үлкен нәрсе оның бәрі біледі өнер адамдары актер бол мейлі кинода ойна өлең жаз қайрат жігер деген ол үлкен ол осы таэквондо соған маған өте көп көмек береді осы жігерлендіру 79-да сол Москвада шаңырақ құрды сөйтіп сол жерде мхат деген бар ғой қызыл алаңның түбінде иә академиялық театр Мәскеу қаласында. Иә, иә, иә. Сол мұхаттың сол несін ішін театрдың ішін сыпырып жүріп, сыпырушы болып жүріп, соны күнін көріп айлық алып сол жерде. Бір жағынан жаңа кейін жаттықтырушы болғаннан кейін тағы да айлыққа не қылып, содан сол жерде екі бөлмелі негізгі пәтер жалдап тұрған. Мен 79-шы жылы комсомолдың орталық комитетінің мүшесі бір сапарым түсіп Мәскеуге. Сонда үйінде болдым, жаңа екі бөлмелі үйінде болдым, қызын көрдім. Мен енді айттым айналайын бауырым Бексейіт мен күнде келіп жатқан жоқпын жолым түсіп комсомолдың арқасына келіп қалдым мен мынау мәскеуді бір аралатшы анау нені терреков галереясын көргім келеді бүкіл көрмелерді көргім келеді деп едім айтаған не қыла соны көре бересіз ғой қазір мен сізді мынау москваның түбінде не клин деген қала бар сол клин деген қалада тұңғыш рет жасырын совет одағының каратэден несі өтіп жатыр біріншілігі деді сөйтіп барып сөйтіп күні бойы жаңағы каратэнің біріншілігін көрдік жасырын түрде бірақ Бексейіт аға олардың ішінде танымал ғой иә танымал өзі де жекпе жекке шықты ғой өзіңіз көрдіңіз ғой өзім көрдім иә петрге келгенімде бүткіл менің курстастарым бәрі көздері бақырайып осы ма сол анау досың сен каратэ салдаймын деп мынандай істей аласың ба мынандай істе сол жердегі тақтай тұрып сындырып көрсетті сосын енді бізде ол жерде олардың мастерскойлары кішірек болды да бізде репиндегі мастерскойлар биік потологының өзі 5 метр сондай сондай ол жақ қараңғы ғой қараңғы болғасын мына терезелердің өзі жерден шатырға дейін сондай терезелер біздің мастерскойлар соң ана қабырғамен жаңағы екі аттап барып қабырғаға шығып кетіп барып айланып қайтып түскенде енді ол менің курстастарымның көздері аңырайды менің курстастарымыз бүткіл совет үкіметіне жиналған ғой енді сондай олардың бәрі таң тамаша қалатын соның несінен ба әйтеуір маған жел де соқпайтын ешкім маған уступать етпейді ешкім маған тимейді енді соның өзі маған бірақ бәрібір біздің жақындығымыз қалған жоқ бір жағынан ойладым сурет өнеріне кесір тиер ме екен неге деп бір жағынан өкіндім айттым уайым да болды айттым Бексейіт енді сен мына жерге не үшін келдің спорт пен сурет қалай қабысады қалай алып жүресің деген сияқты әңгіме айттым бірақ ол айтты аға бұл екеуі қайта көмектеседі деді таэквондо деген біздің қазақстан үшін жаңа нәрсе расында кореяның мына ұлттық спорты енді біздің қазақтың спорты көп қой мысалы барлық түрінен бірақ біздің қазақтың қанында бар нәрсе бұл сол себептен алып келген кезде мінекей мұстафаның келуімен байланысты болды біздің жігіттер бірден алып кетті іліп кетті
Дегенмен де басымдылықты ол кісі сурет өнеріне қойды. Ал екінші спортты хобби ретінде. Хобби ретінде. Өзі де бір интервьюінде айтқан. Иә, солай деп айтты. Иә, сурет менің ғұмырым, бүкіл өмірімнің мәні, ал спорт менің неме хоббиім ғана шын. Иә, бос уақыттағы уақытым деп. Мәскеудегі оқуын бітіргеннен кейін бірден Алматыға келді. Иә, Алматыға келді, 80 жыл Алматыға келді. Жолдамамен бірден қазіргі Жүргенов атындағы өнер академиясына мұғалімдік кәдімгі ұстаздық қызметке кірісті. Бекшеттің негізгі пәні кәдімгі монументалды живопись. Кәдімгі үлкен кәдімгі сурет өнерінің ішіндегі ең бір жаңағы омыртқасы кәдімгі живопись өнерінің үлкен ұстазы болды. Соны 88 жылы өзіңіз білесіз, мынау үш сурет үшін замандастар және әкені шығарып салу, сонысын барып иірім деген үш үлкен полотнос үшін 88 жылы сол өзінің замандастарымен жаңағы кім Талғат Теменовпенен, Мақпал Жүнісовамен, сосын жаңағы кім Байбота Серікбаев, қазір Байбота Қошымноғай. Иә, иә. Иә, сурет өнерінің бексейіт сол төртеуі комсомол сыйлығын алды. Ол кезде ол дәрежесі Ленин комсомол сыйлығы. Иә, комсомол сыйлығын алды. Ол деген керемет биік сыйлық болатын. Ол үлкен биік дәреже сыйлық болатын. Ол сыйлықтың дәрежесі, атағы, абыройы өте биік болады. Транспорт болсаң да қайда барсаң бексейіт танымайтын адам болмай қалды да. Мен солай сөйтіп араласып жүрдік, жаңа всемирный және пленер дейді, жаңа суретшілер жиналып. Біздің негізгі араласқанымыз суретшілермен бірге жүрген кезінде. Сол 88 жылдан бастап Бексейіт енді барлық халықаралық көрмелерге қатыса бастады. Иә. Иә, лауреат ретінде сол ұстаздығын тастады. Сөйтті де 93 жылы Мұстафа оралды Қазақстанға. Иә. Өз түрік. Алдымен Стамбулда көрмеде Түркия танысқан. 89 жыл. Сосын барып 90 жылы Мұстафаны Бексейіт қарсы алды. Екеуі жақсы дос болды. Иә, 90 жылдан Мұстафа 95 жыл қайтыс болды. 6 жылда екеуі кәдімгі арасынан құл өтпейтін жан дос болды. Алғашқы шәкірттерімнен бірі Бексейіт. Өзі атақты суретші. Жақын арада Бексейіттің өзі менімен бірге Сеулға барып, біздің мемлекетімізді халықаралық әлем федерациясына тіркеп келдік. Ол жерде Бексейіт сол имтихан тапсырып, қара белбеу үшінші данды. Менен кейінгі қара белбеу үшінші данды Қазақстанда алды. Қазіргі уақытта Бексейіт федерацияны басқарып тұр. Бұрындан да федерацияны құрған, федерациямен жұмыс істеген бір аға тренер болған. Енді оның да істеген қызметтері көп. Осыдан былайда мен сенімен Бексейіт федерацияны және тэквондоны жақсы алып жүреді. Ешқашандай тэквондоға кір келтірмейді. Мемлекетімізге тэквондо арқылы қызмет істейді. Мұстафа Өзтүрік Бексейіт ағаның мынау спорттағы үлкен биікті бағындырғанын мойындады. Иә, мойындады. Өзінің шәкіртін деп. Екіншіден ұстазы да болды бір жағынан, иә. Бір жағынан жан досы. Мен Мұстафаның бір жас үлкендігі бар Бексейіттен. Сонда бір жағынан ағасы ретінде әрі ұстазы, әрі ақылшы кеңесшісі, әрі жан досы болып, сол екеуі сол 6 жылдай кәдімгі жұбы жазылып өтті ғой. Кәдімгі бір атаның баласындай. Сол 95 жыл білесіздер, күтпеген жерден Мұстафа Өзтүрік қаза болды. Соң ары қарай мен бұл өнерді беремін бе деп жүрген. Енді Мұстафа қайтыс болғаннан кейін мен бұны қалай тастап кетемін деп ары қарай 98 жылға дейін тағы да 3 жыл басқарды өзі. Сөйтіп сол 91-ден бастап 98 жылға дейін сол 8 жылдың ішінде осы мына тайквондо өнері арқылы мына қазақтың қара домалақ балаларын алып бір кем дегенде бір 40-50 мемлекетте мына тайквондоның әлем біріншілігіне қатысты. Соның бірінде өзім де болдым 93 жылы. Тұңғыш рет қазақтың тайквондодан құрама командасы 93 жылы Нью-Йоркте өткен атақты Madison Square Garden деген атақты спорт орталығы бар. Кезінде Мұхаммед Әлилер төбелескен жерде Майк Тайсондар сол атақты спорт алаңында біздің қара домалақ балалар 12 салмақ бойынша тұңғыш рет әлем біріншілігіне қатысты. Сол әлемге бірінші рет қазақтың өнерін көрсетті. Бірінші чемпионат мира дейміз, әлем біріншілігі. Соған тайквондодан қатысты. Тұңғыш рет қазақ өзінің туыменен тәуелсіз мемлекет ретінде 93 жылы Нью-Йорк қаласында сол екі апта сол жаңа жарыс өтті. Сонан соң екінші тағы да бір үлкен чемпионат, тарихи оқиға есте қалатын ол 97 жылғы Гонконгта өткен кезекті тайквондо біріншілігі. Сол жолы Джеки Чанмен танысып жүрді. Иә, сол жолы Джеки Чанмен танысып Гонконгта жақсы өнер көрсетті. Сөйтіп 97 жылы Гонконгта сол нағыз қызып жатқан сәті болатын, жаңа ашылып әлем біріншілігін тайквондодан. Сол кезде аппақ шалбар киген, аппақ көйлек, аппақ галстук киген кеудесіне аппақ роза гүлін таққан Джеки Чан кіріп келді залға.
ана тайхвондонун бүкүл әлемдик федерациясынын президенти сөйлөп аткан Улты Кореис. Сонун сөзү бөлүнүп кетти. Бүкүл зал ордуна туруп кол чапалактап, ана кисинин президенттин сөзүн тыңдамай, ана неге кара лап койдуго Жекичанга. Жекичан келди да жана сахнага отурду. Жөн сахнага отургандан кийин барып, сон Жекичанга сөз берди. Жекичан сөйлөттү, куттуктады өзүн. Сөйлөп болгондон кийин барып, бир убакта Бекшет колунда улу көш сүрөтүн көшүрмөсү болгон. Кадимги рамага салынган. Сону алып алып тайтты, мен казы барып тансам жаным отырып кетти. Сонун жанымыздагы жана Ресейдин, Өзбекстандын, Азербайжандын, Тажикстандын тайхвондо федерациясынын элдери келген барды. Катышкан Кыргызстан. Бары күлдү, ул сен ул мен сенем. Сонун айтты, мен казы мына агылшын тилин билетин, кытай тилин билетин бир серигимде болом деп, Оңтүстүк Кореядан келген бир аудармачы бир жакшы өзүнүн досу. Онун аты Адилет деп кеткенбиз казакча. Сол неси бир фамилиясы Ким. Сол досун эртип алып да жанына барып bir saat iki sürüsü oturdu. Aldım önce onu koştu, siladı. Sonsun artının da iki tanısıdı, canı avdarıp oturdu. Sonsun bulay dedim, Kazakistan Taekwondo Federasyonu'nun prezidentimin arnay jarışka geldim. 12 sporcu alıp geldim. Kürşetkislerimiz öte jaksı. Eğer kolunuz, mümkününüz olsa, ertin sizden bir interviu alıp, biz Kazakistan'ın gazetlerine bir jarayalayıp dedi. Verdi mi? Ya, sonsun bar bol interviu verdi. Ya, sonsun bar baytta, tağır ötünüşümüz var. Келеси жылы 98 жылдын жазында биз Балоншолак сарайында сизбен кездешип кетсек. Я, Казакстан кесеңиз, жай өзүңүз келмей, шакирттериңиз ала кесеңиз. Чүйүт биз мына бизге мына шыгыш жетип жеге деген биздин Казакстанда өтө абройлуу спорттун түрү жана бизде Казакстанда өтө жакшы дамып жатыр. Соган келип мына өзүңүз энди бул шыгыш жетип жегенин шебери болду. Жекичан, атактык актёр, казак деген калктын тансасы. Келисиң? Я, сомун келисиң окуусу. Бирок арманына жетти. Я, бирок энди апрелде Бекшет кайтып кетти да. Олар, я, олар мына июн айына жоспарлап отур. Бекшет негизинде тири болгонда казактын өнөрүнө али да талай эңбегин сиңиретин эт. Осы казыр мына үлкөн Ак Орда дейбиз, сондон ичинде бир илүүлүү тура турган үлкөн картина бар. Бул кезинде сол картинаны өзүнүн шакирттери менен бирге салып чыккан Бекшет болот. Ол кандай картина дейсиз? Ол бүкүл Казакстандын тарыхындагы белгилүү тулгаларга арналган. Солардын портреттери. Бул энди портреттер галереясы дейтиндей. Куйруктуу жылдыздай агып өткөн жаркыраган өмүрүндө биздин сурет өнөрүбүздө казактын маданиятында өчмөстөй из калтырып кеткен. Өтө мыкты шебер, кылгалам шебер сүрөткөрүбүз болду. Жекичандын эмесин өнөрүн калай көрөмүз деп, сонун баарын жоспарлап, пісирип дайындап койгон жерде энди 15 апрелде билесиз го, өмүрдөн озуп кетти. Айтсаң, ага, азыр биз оган ураламыз. Мына жерде жана Жекичандын колуна тапшырган улу көш сүрөтү сол бейнелүү өнөрүндөгү Бексейит аганын үлкөн бир шыңы. Аны кашан салды, кайда салды? Onu салууга не әсер етті? Қанша уақыты кетті? Енді өте дұрыс айттыңыз, бекшіңі дегенде ол әрі соңғы сүреті. Бұл оны кім өзінің Иманғали Тасмағамбетов Бексейіттің жан досы болды. Сол Иманғали 95 жылы бір идея беріпті. Ол кезде Иманғали не біздің әлгі премьер-министрдің орынбасары. Бексейіт осы мынау бір біздің дүниеде өтіп кеткен ұлы тұлғаларымыздың басын бір жиып, ана орыстың атақты суретшісі Глазунов салды ғой. Сол сияқты бір үлкен бір 100 тұлғамызды басын біріктіріп бір жерге соны салшы. Енді өзім қаржысын тауып берейін, ұйымдастырайын, не қылайын. Сөйтіп үлкен бір кәдімгі бір үлкен палатын салшы деп идея берген ғой. Сол идеядан кейін барып Бексейіт алды да өзіміздің елде қасқасуға барып өзінің қазір өзінің атындағы мектеп бар, Бексейіт Тілгеев атындағы. Сол мектептің үлкен спорт залына жаңа ұзындығы 6 метр, ені 4,5 метр үлкен палатнын жаңа холсты керіп рамыға сүт сүретін бастады. Сүт енді бір жылдай елде салды, елде. Сосын барып ол жерде енді бір жаны қиын болды, суық қыс кеп қалды. Сол кезде жолы болып бір жаны ағасы, бауыры, көкесі Амалбек Тышанов Жамбыл облысының әкімі болып келе қалды да. Сол кісіге барып ол өтініш айтты. Маған Тараздан бір үлкен бір санаторий тауып беріңіз, соның бір жылы залды солайын деп. Сонымен 97 жылы тағы бір жыл таразда салды. Сөйтіп 97 жыл. 2 жыл салды. Я, 2 жыл салды. Оның ішінде 89 тарихи тұлға бар. Яғни Қорқыттан бастап
Mustafa Öztürk'ke deyin. Bırak o yerde barlığı arvaqtar ötüp ötken ömürden. Kazak'tın ataqtı batırları, xandarı, biyleri, atat kalamgerleri, Әуезовтен bastap, Байтұрсыновтан bastap, sonusun barıp, en sonu sol ömürden 3 yıl bұрынған ötken Mustafa Öztürk'ün süreti var. Kalganın bәрі жаңа bizim Алаштың арыстары. Onun içinde bir burçta жаңа atılıp etkendir. Тұрар Рысқұловтар, Сұлтанбек Қожановтар, Мағжан Жұмабаевтар, Жүсіпбек Айматовтар. Мына бұрышта атылып кетпеген, бірақ қазаққа айрықша еңбегі сіңген Сәтбаев, Қонаев, Мұхтар Әуезов, Әлкей Марғұлан, тағы да басқа. Олар бір бұрышта тұр, бір топ. Сонысын барып енді ол көшті бастап келе жатқан біздің атақты сол Фарабиден бастап, Фараби, Яссауи, сонысын барып Абылай хан, Төлеби, Айтеке би, Қазыбек би. Олар бірі жаңа Ақбоз аттың үстінде, бірі Қаратордың үстінде, бірі Қызыл аттың үстінде, сол аттың үстінде олар атпен келе жатыр барлығы. Енді әрине оның ішінде ел басында суреті бар енді. Енді сондай идея болған, енді ұлы көш шиланған екен бар, оны ел басында бағалап, өзінің Алматыдағы резиденциясын іліп қойды. Үшінші этажында үлкен холл бар, шетелдің делегаттарын қабылдайтын зал бар. Сол залдың кіреберіс жерінде сол жерде бір 40 шақты жаңағы мына сәуле шашып тұратын прожекторлар, жаңағы суретке сәуле түсіріп тұрады. Сол жерде газетен кеше мынау қаңтар оқиғасы деген жерде өліп тұрды. Ғимарат өртенді ғой. Сонда қазір сіз таңғаласыз. Мен өзім таңғаламын. Бұл бір әлде құдірет па, әлде бір Алланың күші ма. Соның ішіндегі барлық компьютерлер, барлық аспаптар, бүкіл мебельдер бәрі өртенгенде ұлы көш өртенбей аман қалды. Ол қазір қайда? Қазір Қастеев музейіне әкеліп қойды соны. Қорғаға. Керемет. Бұл қазір барлық қазақтың әрбір жанұясының төрінде өліп тұр. Бейсейіт аға өзінің суретшінің түсі деген картинасында өмірден өтетінін сезген деген болжамдар бар. Ол үшін ба? Енді былай, енді мына соңғы жазып жүрген журналистер солай, мына мен сізге екі кітап әкеп едім ғой. Біреуі 2000 жылы Бейсейіт деген кітап шықты. Бұқабас Құрышқы. Екіншісі мынау Қазығұрт баспасы. Менің талантты ақыным Темірғали Көпбаевтың өзінің басшылығымен мына Қос өнердің жұлдызы деген кітап шықты мына. Мынау 1000 дана мен, 1000 дана мен деген. Сонда осында журналистер жазады сонда. Мына суретшінің түсі деген суретті Бейсейіт өзінің бір болашағын болжағандай, дүниенің ерте кететінін сезгендей. Себебі ана суретшінің түсіндегі ең орталық тұлға, орталық бейне, ол анау үлкен табыттың үстінде жатқан не ер жігіттің бейнесі. Сол жерде сосын барып бір қызығы жанында жоқтап жатқан кәдімгі айыгүні жақындап қалған келіншектің жоқтап жатқан суреті. Сосын барып жас жетім қалған балдардың қыздардың суреті. Сосын барып ар жағынан бір Қазақстанның болашағын болжағандай бұл енді тәуелсіздікке дейін салынған сурет қой жаңағы суретшінің түсі. Соның ар жағында бір кәдімгі арайлап таң атып келе жатыр көкжиектен. Тәуелсіздіктің ақтан келе жатқандай арайлап атып келе жатыр. Біздің Қазақстанның жері әлі көркейеді. Мен тек өнер адамы емес, өнер адаммен жылап айта жүргенмін, бірақ мына экономика, мына политика одан да жоғары отырған ағаларымыз дәл сол суретшідей, сол өнер адамындай қараса өзінің жеріне. Әрбір бір қарыс жерінде біздің қата бабамыздың қаны жатыр. Соның тері жатыр. Соны солай етіп аялап, мысалы, солай қадірлесе, мен ойлаймын, біздің Қазақстанның жері әр уақытта көркейеді. Бейсейіт Түлкиев кісі қолынан қаза тапты деген кезде бүкіл журналистер де, спортшылар да, суретшілер де, бүкіл руханиятта жүрген адамдардың қабырғасы қайысты. Бұл әдейі ойластырып жасалынған қастандық па? Енді ашылмаған қылмыстық іс болғаннан кейін барып қазір бірінші айту өте қиын. Бірақ енді қастандық жасалды. Енді ол түс білесіздер 91 менен 98 жылдың арасы Ресейде де Қазақстанда да заңға ештеңкеге бағынбайтын бір заман болды ғой. Бір қылмыстық топтардың несі кеткен әлгі жүгенсіз кеткен бір заманы болды ғой. Сол бір сол 7-8 жыл сондай болды ғой. Сол тұста Бейсейітке қастандық жасалды. Түнгі сағат 4-те өз жан досы кім Серік Қонақбаев екеуі сол кезде Францияда Парижде өтіп жатқан әлем біріншілігі футболдан соның жартылай финалын көріп, түнгі сағат 4-ке дейін көріп, соны үйге қайтып автотұраққа өзінің машинасын қойған кезде сол алдынан 10 шақты сол жаңағы жендеттер қарсап, қарақшылар шабуыл жасап сол жерде соның біреуі пышақ салып кетті. Бірақ мен өзім ойлаймын, бұл өзі арнайы тапсырыспен жасалған.
Әйтпесе ол енді төбелесе алатын еді ғой. Жоқ, ол енді 10 жігітке бой бермеседі ғой. Соған қарағанда мен кегіз өзім күдіктіне мүмкін өзің бір таныстары беке деп алдын құшағына айқырашып құшақтап, біз сені күттіріміз ғой, іздеп жүрміз көптен бері деп, өте бір аңға лақ көңіл жігіт болатын, өте сенгіш. Мысалы бір досы келіп, беке осы жерде мен бір шаруам шығып тұр десе, сол алдындағы ішкен асын қойып, сол жердің түбі осы кете беретін. Оны мен талай жаздым, айттым. Сол мен ойлаймын, мүмкін өз таныстар шығып беке деп қапсыра құшақтап сүйіп жатқан кезде мүмкін жаңағыдай пышақ сап жүр ме деп ойлаймын да. Бір өкініш қалды, ашылмаған. Сол жерде, сол жерде сол із жоқ, ешкім ұсталған жоқ. Бүкіл ел сілтей тынып жоқтады. Әсіресе ана тілі газеті оны бір ай бойы жоқтады. Мен бүгінгі дейін ризамын, қазақ әдебиеті газеті сол кезде қатты сондай, қатты жоқтады. Сіздерге рахмет айтамын, себебі келесі жылы осы жылдың басында Бексейіт бауырымның, інімнің қайтыс болғанына 25 жыл толады. Тура соның қарсаңында сіздер осы Бексейіт еске алайық деп, мен Абай телеарнасының Бексейіт еске алып жатқандарыңызға, мен арнайы шақырып жатқандарыңызды туған ағасы ретінде. Рахмет. Сол Бексейіт сияқты осының алаш арысын, осындай үлкен әйгілі тұлғаны қайта тірілтіп жатқандарыңызға рахмет айтамын. Құрметті көрермендер, бүгін бізде қонақта болған филология ғылымдарының докторы профессор Қансейіт Әбдезұлы. Жұлдыз ақты, із тастады өшпейтін бір артына. Жұртты үйретті жасындайын жарқылға. Түсінемін ауыр қаза, бірақ ол алас армас алатаудай нар тұлға. Спорт пен сурет өнерін қатар алып жүрген, аз ғұмырында биік белестерді бағындырып, елінің сүйікті ұлдарының біріне айналған, соңына бай мұра қалдырған суретші, спортшы Бексейіт Түлкиевті біз ешқашан ұмытпаймыз. Аман, есен болыңыздар.